Сағат 17:00-ге белгіленген сот процесі уақытынан кеш басталды. Ерлан Біләл үкімді тыңдауға ағасы және жарымен бірге келді. Сот әкем театрдың қабырғасында паралған актерге барынша түсіністік танытқан. Есте болса, актер ұстала-сала кінәсін бірден мойындаған болатын. Сондықтан 1 205 000 теңге төлеп, кепілмен бостандықта жүрді. Соңғы сөзінде шын көңілімен өкінетіндігін айтып, көзіне жасалған болатын. Ал үкімге оралатын болсақ, онда қазы бірнеше айыпты жеңілдететін тұстарында жайттерді де шеп кетісті. Қазақ театрында ойып тұрып, орын алатын басты рөлдерінде айтып шықты. Ал ол прокурордың сұрағанда ауызбастырықты енді 60 есе, яғни 90 миллион теңге емес, 35 есе, яғни 52,5 миллион теңге көлемде қайтаратын болды. Ал бір ай ішінде айыппұлды қайтармаса бас бостандығынан айырылуы да бек мүмкін. Әзірге оны қанша жыл екені белгісіз. Сот Ерлан Біләловті кінәлі деп тауып, жазасын қылмыстық кодекстің 55-ші бабы бойынша айыппұлмен өтейді. Сондай-ақ Біләлов өмір бойы мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрмет ордендерінен айырылсын. Сот үкімі күшіне енгеннен бастап айыппұлды бір ай ішінде толықтай өтеуі тиіс. Осылайша сот театр сахнасында Мұхтар Әуезовтің Абайында Керім, Қарагөзінде Сырым, Еңлік кебегінде Кебек, Шекспирдің Аты ғыласынды барлығы 20-дан астам тұлғалардың рөлін сомдаған актердің Жастар одағы сыйлығының лауреаты мен намыс орденін ғана қалдырды. Жалпы соңғы сөзінде ол марапаттарды анасы мен әкесі көз жұмғаннан кейін алғанын айтқан болатын. Үкімді мұқият тыңдаған Ерлан Біләлов сот залынан асығыс шыға жөнелді. Просто скажите тем людям, которые вот вас поддерживали все это время. Қапирде болса, оқиға былай өрбіді. 5 қаңтар күні дәл әкем театрдың қабырғасында Ерлан Біләл 900 000 теңге көлемінде ауызбастырық алып тұрған жерінен жемқорлыққа қарсы агенттіктің жедел уәкілдеріне ұсталды. Оның 400 000 теңгесі таңбаланған, яғни жалған ақша болатын. Кейін белгілі болғанда 2 қаңтар күні Сезам театрының директоры Қайрат Баянов актерге 600 000 теңге беріп үлгерген. Оны сотта театрдың экс-директоры қарыздарын жабуға жұмсап жібергенін айтты. Осыдан кейін 9 қаңтарда жағдай анықталғанша Әуезов театр директорының міндетін осыған дейін орынбасар болып жүрген Жандарбек Садырбаев есімді азамат атқаратын болды. Ал 17 қаңтарда Ерлан Біләлдің ісі сотқа түскен болатын. Атышулы іс бүгін қысқартылған формада өтіп, бүгін соңғы нүкте қойылды. Жадырау Маржан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.